Пан Ги Мун, Біріккен ұлттар ұйымына мүшелдер делегациясын халықаралық ұйымның осы жылы жүзеге асыруға арналған жоспарларымен таныстырды. Мақсат үш түрлі: әлемдік даму, бейбітшілікті сақтау және адам құқықтарын қорғау салалары бойынша жіктелген. Олардың арасында қыркүйекте өтетін әлем елдерінің басшылары бас қосатын саммитте 2015 жылдан кейінгі тұрақты даму мақсаттарын бекітудің маңызы зор екендігі айтылды. Және оның климаттың өзгеруі жөніндегі мәселелердің шешілуімен тығыз байланысты екені атап өтілген. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Палестина мен Израиль арасындағы қарым-қатынастың ушығуына жол бермеуге шақырды. Сондай-ақ ол Украина, Сирия, Судан және Конго Демократиялық Республикасы сияқты елдерде бейбітшілік орнату негізгі мақсаттардың бірі деп айшықтай кетті. Эболамен күресті күшейтуге тілге тиек етіп, биыл халықаралық ұйымға 70 жыл толатынын атап өтті.